Қан қысым ауруы елімізде жиі таралған сырқаттың бірі. Гипертония адам ағзасындағы қан айналымының бұзылуынан, жүрек қан тамырларының тартылып, оның ішіндегі қанның қоюлануынан болады. Ал гипотония дегеніміз артериалды қан қысымының төмендеуі. Мамандар тонометр арқылы адамның қан қысымын өлшеп, аурудың түрін, деңгейін анықтайды. Нәтижесінде науқастың сырқатын бақылауға алып, ағзаға қажетті емдеу курсын тағайындауға көмектеседі. Егер адам уақытында демалмаса, жұмыс режимі бұзылса, миға қатты күш түссе, әрине ол науқаста көбінесе қан қысымы көтеріліп кетеді. Гипотония енді ол мысалға анемия кезінде болуы мүмкін, қан жоғалтуларда, асқазан жарасында және уланулар кезінде мынау гипотензивті дәрілерді шамадан тыс көп мөлшерде қолданған кезде, яғни ол дәрімен уланған кезінде және шок жағдайында сол кезде, яғни гипотония болады. Гипертония толық емделмесе, жүректің ишемиялық аурулары пайда болуы мүмкін. Ондайда науқастың тыныс алуы да қиындай түседі. Сонымен қатар оларда миокард инфарктісі және инсультке шалдығу ықтималдығы да жоғары екен. Ал гипотонияның салдары құлақтың бітуіне, бастың жиі айналуына әкеледі. Мамандар қан қысымының қалыпты көрсеткіші 120-80 мм сынап бағанасына тең деп есептейді. Әйел адамдарда тонометр тілі 160-тан төмен болса, демек сізде гипотония деген сөз. Ер адамдар үшін 110-70 қан қысымының төмендеуін білдіреді, ал 140-90 гипертонияның белгісі. Төменгі қан қысымы кезінде қаранан, қарақұмық және арпа жармасынан дайындалған ботқа, макарон өнімдері пайдалы. Жоғары қан қысымы кезінде майлылығы аз балық, теңіз өнімдерін жеген жөн.